Баршаңызға қайырлы күн. Бүгін біз жазбаша көбейтудің алгоритмін қолданып 103-ші сабақтың есептерін шығаратын боламыз. Видеоны соңына дейін көріп, қазақша контенттің дамуын қолдап кетіңіздер. Бұл сабақта Қасымхан туралы деректер берілген. Енді асында бірінші мысал. Сандарды ондықтарының кемуреті бойынша орналастырамыз. Сонда Қасымханның шығарған заңының қалай аталатыны шығады. Мына жерден солай табамыз. Екінші есепте мына есептеулерді баған түрінде орындаймыз. Баған түрінде орындаудың алгоритмін еске түсіріп, есепті орындап шығарамыз. Үшінші есеп. Амалдардың орындалу тәртібін анықтап, баған түрінде есептеу керек. Енді осыған тоқталайық. Мінекей өрнек берілген. Бұл жердегі амалдардың орындалу тәртібін бірінші мына орындалады, екінші көбейту орындалады, үшінші бөлу орындалады. Олардың әрқайсысын баған түрінде есептейміз. Жақшаның ішін орындағанда 22 шығады, көбейтуді орындағанда 88 шығады, үшінші амалды азайтуды орындағанда 912 шығады. Демек, мына өрнектің мәні 912-ге тең. Екінші өрнекте дәл сондай. Әуелі тәртіпті анықтаймыз. Бірінші көбейту орындалады, сосын бірінші тұрған қосу, сосын үшінші мына қосу орындалады. Оларды баған түрінде есептеп көрейік. 21-ді 4-ке көбейткенде 84-ке тең. 520-ға 84 қосқанда 604 шықты. Үшінші амалды орындағанда 740 деген сан шықты. Демек, мына өрнектің мәні 740-қа тең. Осындай тәртіппен келесі амалды да орындаймыз. Мінекей бағдарлама құрастырылды. Амалдардың орындалу тәртібі. Әуелі жақшаның іші орындалады, екінші көбейту орындалады, сосын қосу орындалады. Жақшаның ішінен 33, көбейткенде 99, қосқан кезде 397. Өрнектің мәні 397-ге тең. Тура осындай әдіспен келесі өрнектің де мәнін табамыз. Бірінші көбейту орындалады. Көбейткенде 96-ға тең. Екінші мына көбейту орындалады. Оны көбейткенде 88-ге тең. Үшінші қосу амалы орындалады. Сонда біздің өрнегіміздің мәні 184-ге тең. Төртінші есептерді теңдеудің көмегімен шығару керек. Қазақ халқының тарихы туралы фильмді 900 адам көрді. Оның 325-і ересектер, қалғаны балалар. Фильмді қанша бала көрді? Енді осы жердегі деректерге мән берейік. 900 деген сөз ол барлық көрген адам. Соның ішіндегі 325-і ересектерді, қалғаны балалар. Ал балалар бізге белгісіз. Демек, ересектер мен балаларды қосқанда 900 адам болып шықты. Осы жердегі белгісіз балалардың санын X деп белгілеп, теңдеу құрастырамыз. Осындай теңдеу құрастырылды. Барлық адамдардың санынан ересектердің санын алып тастаймыз. Сонда балалардың саны шығады. Ол 575-ге тең екен. Кітапханада қазақ халқының тарихы туралы 118 кітап бар. Жаңа кітаптар әкелінгеннен кейін 265 кітап болды. Неше жаңа кітап әкелінді? X бұл жерде жаңа кітаптардың саны. 118 бізде бар кітап. Оған бірнеше кітап әкелінді, яғни X кітап әкелінді. Қосылды деген сөз. Содан кейін бізде 265 кітап пайда болды. Демек, біздің есебімізді теңдеу арқылы шығарса, онда қосу амалын пайдаланамыз. Мінекей теңдеу құрастырдық. Неше кітап әкелінгенін табу үшін барлық кітаптың санынан бар кітаптың санын алып тастаймыз. Сонда 147 кітап әкелінген. Бесіншіде, сызбаны пайдалана отырып, 3 амалмен шығарылатын есеп құрастыру керек. Есептердің біреуін шығарамыз. Құлын, табын, жылқы сөздерін пайдаланамыз. Мінекей сызба бар бізде. Қасымхан жылқыны ерекше жақсы көрген және білгір сыншы болған. Яғни есебіміз Қасымханның жылқыларына байланысты болуы тиіс. Осы жердегі айтып кететін нәрсе, құлын
ол жылқының төлі. Жылқы ол бізге белгілі. Жылқының не екені, 4 түлік малдың бірі. Ал табын деген сөз ол жасына қарай бөлінетін жылқының үйірі. 1 табын құлын, 3 табын жылқы, 5 табын айғыр деп қазақта солай айтатын болған. Енді осы есепті құрастырып көрейік. Ол үшін мынау бірінші сызбаны пайдаланамыз. Қасым ханның әр қайсында 32-ден 3 табын жылқысы және әр қайсында 24-тен 2 табын құлыны болған. Қасым ханның барлығы неше жылқы малы бар деген есеп құрастырдық. Бұны шешу үшін әуелі біз жылқысын тауып алуымыз керек. 32-ні 3-ке көбейтеміз. Сосын құлынды табамыз. Оны табу үшін 24-ті 2-ке көбейтеміз. Енді барлығын табу үшін осы жылқы мен құлынды қосамыз. Міне бізде сонда 3 амалмен шығатын есеп пайда болды. Мына жер 96, мына жер 48, екеуін қоссақ 144 жылқы малы бар екен. 6-шы есепте кестедегі санды деректерді пайдалана отырып, бір амалмен орындалатын есептер құрастыр. Бұл енді ауызша шығатын есеп. Ал есеп құрастырып көрейік. Өшіргіштің бағасы 24 теңге болса, 2 дана өшіргішке неше теңге төлейміз? Оны табу үшін 24-ті 2-ке көбейтеміз. Келесі, дәптер сатып алу үшін бір дәптер 33 теңге болса, 3 дана дәптерге қанша теңге төлейміз? Ол үшін 33-ті 3-ке көбейтеміз. Бір қарындаштың бағасы 13 теңге. 3 дана қарындаш сатып алу үшін қанша теңге керек? Тағы да 13-ті 3-ке көбейтсек, оның құны шығады. Келесі есепте кесте бойынша өрнектер құрастыр, жаз және олардың мәнін тап. Мына сөздерге мән берейік. Азайғыш, азайтқыш, айырманың мәні. Бұл сөздер біздің өрнегіміз азайтуға арналған екенін білдіріп тұр. Енді осы өрнектерді құрастырайық. Неке өрнектер осылай құрастырылады. Мына жерде 800, 1000-нан 800 азайтсақ, мәні 200-ге тең. Мына жерде 64, 450-ден 64 азайтсақ, 386-ға тең. Мына жерде 600-ге тең, екінші көбейту бізде 48-ге тең. 600 бен 48-дің айырмасы 552. 8-ші есепте баған түрінде жазып, өрнектердің мәнін табу керек. Көбейтудің алгоритмі бойынша баған түрінде жазамыз. Біз бұндай есептерді алдыңғы есептерді шығарған болатынбыз. Мына жерде де бағдарлама құрамыз әуелі. Бірінші қайсысы орындалады, екінші қайсысы орындалады, үшінші қайсысы орындалады. Сөйтіп, оларды баған түрінде есептеп, мәнін табамыз. Жоғарыда осыған ұқсас есептерді біз шығардық. Соңғы тапсырмада теңдіктер тура болатындай барлық сандардың арасына амалдар таңбасын қой, жақшалар қоюға да болады. Амал таңбалары бізде қосу, азайту, көбейту және бөлу. Сонымен бірге жақшаны пайдаланып, орнына қойғанда бізде 5 деген сандар шығу керек. Ал кеттік. Әуелі 1 мен 2-ні көбейтіп көрейік. Мәні 2-ке тең, енді 2-ке 3-ті қосқан кезде 5 шығады. Келесі. 1 мен 2-ні қосайық. Егер қосу, көбейту, бөлу амалдары қатар келетін болса, бірінші көбейту мен бөлу орындалып қалады. Ал мына жерде бізде қосу орындалу үшін біз оны жақшаға аламыз. Жақшаның ішінен 3 шықты, 3 пен 3-ті көбейтеміз. 9-ға тең. 9-дан 4-ті азайтсақ, 5 санымыз шығады. Соңына дейін көрген болсаңыз, мені қолдап, комментарий жазып, лайк басып қолдап қойыңыздар.